Армысыз ағайын, менің аты жөнім Ахметбек Нұрсила, 30 жылдық тәжірибесі бар кәсіпкермін және 6 жылдың ішінде 40 мыңнан астам кәсіпкер дайындаған бизнес тренермін. Қазір мен сізге 10-15 минуттың ішінде қарапайым ғана тілмен, төте жолмен дұрыс сала таңдап алуды үйретемін. Және де егер салаңыз бар болса, оны қалай жетілдіру жолын, ол саланы болашақ бар ма, жоқ па, соны да көрсетіп беремін. Соңына дейін міндетті түрде көріңіздер, соңында сізге дайындап қойған сыйлығым да бар. Олай болса, кеттік. Болашағы мол сала таңдау тәсілі. Біріншіден бастау керек, біліктілігіңді анықтау керек. Біліктілік деген не? Орысшаны компетентность дейді. Қазақша біліктілік қолыңнан не нәрсе жақсы келеді. Атақты Конфуций айтқан екен. Бұл кісінің сөзін анау айтты, мынау айтты деп көптеген түрлі түсті қылып айтып жүр ғой. Сен өзіңнің сүйікті білетін ісің таңдап алсаң, саған ешқашан жұмыс істеп керек жоқ дейді. Яғни біліктісің, білген ісің сүйіктісің айналады екен. Адам сүйген ісін жасаған кезде шаршамайды ғой. Сүйіктіс деген не? Неге адам жұмыс істемесін шаршамайды? Өйткені қолынан жақсы келетін нәрсені істеген кезде адамның күш қуаты аз кетеді, энергиясы аз кетеді. Сондықтан адам оны жақсы көреді. Негіз қандай кәсіп түрлері бар? Кәсіпті өзі үш түрге бөлінеді. Біріншісі өндіріс, яғни бірдеңке өндіру, киім тігу, тамақ өндіру, мал өсіру, болмаса аяқ киім, бір құрылыс материалдарын өндіру. Бірдеңкені өндіру, әрине оны өндіргеннен кейін арқай сатамыз. Екіншісі сауда. Бір жақта өте тиімді бағамен сапалы затты алып келіп, соны өз аймағыңа, болмаса интернет арқылы бүкіл Қазақстанға, болмаса әлемге түгел сату. Үшіншісі қызмет көрсету. Сауда мен өндірістен басқа нәрсенің бәрі қызмет көрсету. Бала оқыту, адам емдеу, біреудің бірдеңкесін жөндеп беру, бәрі қызмет көрсету түріне жатады. Үш түрлі кәсіптің түрі бар да. Енді ең жеңіл түрінен бастайық. Сауданы таңдап алған адам нені білуге тиіс? Ол 5 нәрсені білуге тиіс. Біріншісі, жақсы өтетін заттың сипаттамасын білу. Қазіргі нарықта сізде не нәрсе жақсы өтеді? Аяқ киім ба, құрылыс материалы ма, жоқ бір тамақ па, болмаса бір техника ма, не нәрсе қазір жақсы өтуі мүмкін, соның сіз сипаттамасын білуге тиіссіз. Аяқ киім сатам десеңіз, аяқ киімдің бағасы қанша, ол қандай теріден тігілген, соны түгел нақты білуге тиіссіз. Егер сіз бір мысалы мотоцикл сататын болсаңыз, оның да бүкіл сипаттамасын, орысша характеристикасын дейді де, свойствосын жақсы білуге тиіссіз. Бал сатсаңыз, балдың 50-60 тіпті 100 түрі бар. Соның бір-бірінен ажырата алуыңыз керек. Көзбен көріп, қолмен ұстап ажырата алуыңыз керек. Егер оны білмесеңіз, сіз саудамен айналыса алмайсыз. Соңын тиімді бағамен алатын жерді білу. Сол сататын затыңызды шетелден әкелесіз ба, жоқ Қазақстанның басқа бір жерінен, біреу топтан сатып жатқан жерді ма, жоқ болмаса бір облыстан бір облысқа, бір қаладан бір қалаға апарып бересіз ба. Нақты қай жерден тиімді бағамен алуға болады. Үшіншісі, оның нарықтағы бағасын. Осынша бағамен алдыңыз, енді нарықтағы қаншамен сатып жатырсыз. Бұл жерде бәсекелестер қандай, бәсеке қандай. Сіз өзіңіз қалағандай көлемде сата аласыз ба? Сол бәсекелестерді білу. Төртіншісі, сататын затының тұтынушыға келетін нақты пайдасын. Болмаса оның қандай проблемасын шешіп бересіз. Жаңа сататын зат арқылы. Өйткені адамдар бір нәрсені алған кезде соның пайдасын көрейін деп алады. Үйін жөндейін деп жатыр ма, үйіне бір лампа алайын деп жатыр ма, киім алайын деп жатыр ма, ет алмақшы ма, сүт алмақшы ма, әйтеуір не нәрсе алады, содан көретін пайдасы қандай. Соны нақты білуге тиіссіз. Соны пайдасын жақсы білелген адам жақсы жарнама, яғни ұсыныс, офер дейді. Бас тарту ақмақтық деп айтам, мен оны офер жазалуға тиісті. Соның кейін тұтынушымен сөйлескен кезде оның күмәнін бәрін жойып, сендіріп сата алуға тиіс. Осы 5 нәрсе. Басқа ештеңе керек жоқ. Бұл үшін тіпті 3-ші кластың арифметикасын, математикасын сізге біліп қажет жоқ. Сөйлей алсаңыз бол, тіпті фамилияңыз дұрыс жаза алмасаңыз да деп мен айтам. Келсесіз бе? Бір зат бір жерде жақсы өтеді екен, айталық бір бал. Зат балдың сипаттамасын біліп алу қиын емес қой. Тиімді бағамен сататын жер тауып алу қиын емес. Нарықта қаншаға сатып жатыр? Оны интернетке кіресіз, жазасыз, базардан барып біле саласыз да. Соның кейін оның пайдасын қалай әкелу керек, осы машықты үйрену керек, оның кейін клиентпен сөйлесе алу керек. Бұл машықты білу керек, жетілдіру керек да. Оның кейін сатушыны, бұны өнім адамы деп айтам. Жаңағы 3 нәрсені білетін.
бір заттың сипаттамасын білетін, болмаса бір затты өндіре алатын, болмаса қызмет көрсете алатын адамдар, олар өнім адамдары да. Сіз қазір егер өнім адам болсаңыз, бұны адамдар қалай бөлінеді? Біріншісі, ол саудашы өзі сатады, екіншісі ұйымдастырады. Өзі сатпайды, бір адамдар жарнама жасап әкеп береді, бір адамдар сатады, телефонға жауап береді, болмаса былай сатады, анау сол адамдар жинап ұйымдастырушысы. Сіз қайсыған жатасыз? Өзіңізді жазып отырыңыз. Осының бәрін игеріп алуыңыз мүмкін бе? Мүмкін. Кез келген адам игере алады. Сондықтан сату деген өте оңай екен. Келесі, өндіріс таңдаған адам. Мысалы, сіз бір өндіріспен айналысқыңыз келеді. Ол адам білуге тиіс 5 шарт. Біріншісі, тура жаңағы сияқты жақсы өтетін, не нәрсе жақсы өтетін нарықта. Мысалы, сіз бір печенье шығарайын деп жатырсыз ба? Кірпіш шығарайын деп жатырсыз ба? Жоқ болмаса бір айран шығарайын деп жатырсыз ба? Жоқ болмаса тағы бір қақпа жасайын деп жатырсыз ба? Соның сипаттамасын білесіз, қандай темірден жасалады, мысалы қанша уақытқа шыдайды, сапасы қандай деген. Және оның нарықтағы бағасын және бәсекелестерді білесіз. Нарықта ол қаншаға сатылады, бәсекелестер қандай сатылады. Қандай темірмен жасалғанда қандай бағамен сатылады. Екіншісі, тиімді бағамен сапалы өндіре алу. Өз қолымен істей алу керек. Мысалы, сіз қақпа жасасаңыз, қақпаны өзіңіз жасай алуыңыз керек. Енді ең мықты жасайтын 10 деген баға қойсақ, сіз 10-ға болмаса да 3-ке 4-ке жасай алуыңыз керек. Неге екенін мен қазір айтам. Неге міндетті түрде сіз сондай керемет шебер болып қажеті жоқ сізге да. Қолмен істей алуыңыз керек, сапалы қылып. Үшіншісі, содан кейін келесі қадам, өндіре алатын адамдар жинап, өндіріс ұйымдастыру керек. Сіз өзіңіз жалғыз қақпа жасасаңыз, болмаса жалғыз өзіңіз бір орындық жасай алсаңыз, жиһаз жасай алсаңыз, киім тіге алсаңыз, бұл кәсіп емес. Сіз өзіңіз жалдаушысыз. Сіздің қол астыңызда кемінде 5, 10, 50, 100, 200 адам жұмыс істеуге тиіс. Сол кезде оны кәсіп деп айтылады. Сіз қай уақытта сапалы өнім жасалатын адамдарды ұйымдастыра аласыз. Өзіңіз білсеңіз, оларды тани аласыз. Солай ғой. Келесі сататын затының тұтынушыға қандай пайда келеді? Оны офер жаза алуыңыз керек. Содан кейін тұтынушыны сендіріп, сөйлесіп сата алуыңыз керек. Қарасаңыз, мына 4-ші, 5-шісі саудаға да, өндіріске де бірдей екен. Өндіріс адамдар қалай бөлінеді? Біреу өз қолмен істейді, біреу ұйымдастырушы. Әрине, қолмен істесеңіз, сіз кәсіпкер емессіз. Сіз осы адамдар жинап ұйымдастырсаңыз, сіз кәсіпкерсіз. Ал енді қызмет түрін таңдап алған адамның білуі тиіс 5 шарты. Сұранысқа ие қызмет түрін сипаттамасын білу. Бала оқытасыз ба? Адам емдейсіз ба? Біреудің үйін жөндеп бересіз ба? Болмаса біреуді бір өнерге үйретесіз ба? Не спортқа, не бір өнерге. Соның сипаттамасын білу. Мысалы, күй тарта алатын адам, айталы, бала оқыта алатын адам болатын болсаңыз, сіз қай пәннен оқытасыз? Болмаса қандай неменеге оқытасыз? Бір біліктілікке, мысалы, киім тігуді оқытасыз, соның қандай дәрежеде болады? Ол адам нені білу керек? Ол қызметтің түрлері қандай болады? Соны сіз жақсы білуге тиіссіз. Болмаса сіз бухгалтерияның, мысалы, шағын мекеменікі, орташа мекеме, үлкен мекеменікі, ол ИП-ма, ТО-ма, соның сипаттамасын жақсы білуге тиіссіз. Нарықтағы бағасын, мысалы, сіз бухгалтерлік қызмет көрсететін болсаңыз, нарықта қанша болады? Бәсекелестер қаншадан қойып жатыр? Соны білуге тиіссіз. Онан кейін не өзіңіз бухгалтерсіз, не өзіңіз жаңағы бала оқыта аласыз, не өзіңіз бір өнер білесіз. Өзіңіз білмесеңіз, бұған болмайды. Ең мықтысы 10 балда білетін болса, 10 балдық шкаламен сіз 3-ке 4-ке болса да білуге тиіссіз. Содан кейін офер жаза алуыңыз керек. Жаңа қызмет түріңіз клиентке қандай пайда келеді? Өйткені кім болса да пайда алғысы келеді. Болмаса қандай да бір проблемасын шешіп аласыз. 5-шісі тұтынушыны сендіріп сата алу. Байқасаңыз, 4-ші, 5-ші шарты саудаға да, қызметке де, өндіріске де бірдей екен. Сіз соның адамдарға қандай пайда келетінін біліп, офер жаза алуыңыз керек, содан кейін клиентпен сөйлесіп сата алуыңыз керек. Қызметші өнім адамы қандай болады? Сіз де өнім адамы сезін таңдап. Қолмен, не болмаса басымен істейді. Қолмен істейтін адам массаж жасайды, мысалы біреудің үйін жөндеп береді деген сияқты. Ал не біреулер басымен істейтіндер, бухгалтерия, юрист, тағы бір қызметтер көрсетеді. Болмаса ұйымдастырушы. Ең дұрысы сіз ұйымдастырушы қабілетті қалайда жетілдіруіңіз керек. Түсінікті ғой да? Енді біліктілігіңді табыс көзіне айналдыру үшін сізге не қажет? Бірінші, тұтынушы қажет. Солай ғой. Клиент бар болса, тұтынушы бар болса, бизнес бар. Клиент тұтынушы жоқ болса, бизнес жоқ. Келісесіз бе? Сіз жаңағы 3 саланың біреуін таңдап алдыңыз да? 3 бизнестің түрінің біреуін. Енді сізге клиент керек да?
Оны кім әкеліп бере алады? Клиент кім әкеліп береді? Клиент әкеліп беретін адамды қазіргі заманда маркетолог дейді. Әрине ол интернет маркетингті білсе тіпті жақсы. Маркетолог болуға тиіс да. Сонда сіз жаңағы өнім адамсыз, не қызмет, бір сауданы, бір жерде жақсы өтетін затты білесіз, енді саған клиент керек. Айтасыз, мына жерде ағаш бар екен, Алматыға келіп сатсам, мынаған үстінен бір 30-40-50, тіпті 100% қосуыма болады. Енді маған клиент керек. Клиент табу үлкен өнер. Оны білетін адамдарды маркетолог дейді. Маркетолог қоссаңыз, бизнес шығады. Не сіз сауданы білесіз, бір жақсы өтетін затты, не бірдеңкені қызмет көрсете аласыз, не болмаса бірдеңке өндіре аласыз. Тамақ өндіре аласыз, енді сізге клиент әкеліп беретін адам керек. Сол кезде өнім адамы мен маркетолог адам қосылған кезде екеуі бизнес болып шығады, болды да. Енді өзіңе қандай сұрақтар қою керек? Кәсіпкер болатын адам мынандай қарапайым сұрақты қою керек. Өкінішке қарай қарасам, не бізге үйімізде, не мектепте, не университетте ешкіміміз мынандай сұрақты қоймайды екенбіз. Осы алған білімің арқылы, болмаса мына істейтін ісің арқылы қанша ақша табасың, қандай пайда табасың деп. Сондықтан сіз өзіңізге қандай заттан, болмаса қандай қызмет түрінен мен көбірек пайда табамын, қанша пайда табамын деген сұрақты өзіңізге бірінші кезекте қою керексіз да. Онымен қанша клиентке қызмет көрсете аламын. Клиенттің саны көбейген сайын сіздің пайдаңыз өседі. Клиенттің саны көбейген сайын өседі. Қазір мысалы 10 клиентке қызмет көрсетіп алсаңыз бір күннің ішінде, енді 1-2 айдан кейін бұл клиенттің саны 20-ға дейін жеткізе алам ба? Оған менде мүмкіншілік бар ма? Адамдарым жете ме? Шикізатым жете ме? Ғимаратым соған сай ма? Құрылыс болмаса өндіретін құрылғыларым осыған сай ма? Қызмет көрсетсеңіз, сіз біреудің тырнағын жөндейсіз, болмаса біреудің үйін жөндейсіз. Менде осынша адамдарым бар ма? Осынша клиент маған бола ма деген сұраққа жауап беруге тиіссіз. Қарапайым ғана да. Сонда бір айда, бір жылда, 5 жылда қанша пайдаға жетем, қаншама клиенттің санын өсіре аламын. Болды, қарапайым ғана да. Енді сала таңдау үшін мен сізге өзім арнайы жасаған бизнес бастаудың 13 тәсілін көрсетіп кетейін. Өте қарапайым тәсіл. Сала таңдаудың 13 тәсілі. Біріншісі бар бизнесті дамыту. Көп адамдар бизнесім бар, бірақ бұл сұранысқа ие емес деп басқа сала іздей бастайды. Үлкен қателік. Бизнесіңіз қазір жүрмей жатса, 90-95% жағдайда сізде оферіңіз дұрыс емес, сондықтан клиенттің аз. Осы 60 күн аламанға келгендердің, саламен келгендердің бәрі сол бұрынғы саласын қайтаны істеп кетеді. Айтады, мә, шынымен клиент көп екен ғой, мен дұрыс офер жаза алмай жүрмін. Болмаса, сіз интернет маркетолог мамандығын таңдап алуға сізге кеңес беретін едім. Кім интернет маркетолог бола алады? Бірақ тест бар. Кім жақсы тост сөйлей алады? Тост сөйлегенде адамдарды тыңдата алады. Туған күн ба, құдалық па, той ма? Сол адамдан интернет маркетолог шығады. Ол адамдарды мен лириктер деймін. Физиктер емес, гуманитарий адамдардан интернет маркетолог шығады. Болмаса сату бөлімін құру. Сосымен айналысу керек. Бұл жаңа болашағы бар мамандық. Жаңа интернет маркетологтың болашағы бар мамандық. Сіз кез келген адаммен, танымайтын адаммен көшеде сөйлесе кетсеңіз, болмаса танымайтын адаммен телефонмен сөйлесе алсаңыз, сіз сатушысыз. Сіздің сату қасиетіңіз бар. Егер бұл болмаса, бұрын қалған біліміңізге сүйенеміз. Мүмкін мұғалімсіз, мүмкін бухгалтерсіз, мүмкін юристсіз, мүмкін музыкантсыз, қандай біліміңіз бар, соны енді монетизировать ету керек. Яғни табыс көзін айналдыру керек. Қалай айналдырасыз? Офер жазып жібересіз, клиент келеді, болды, сіз бизнеске айналды. Бесіншісі, осыған дейін жинаған тәжірибеміз. Бір жерде құрылысшы болып істедіңіз, бір жерде аспаз болып істедіңіз, бір жерде бухгалтер, бір жерде мүмкін сіз қасапшы болып істедіңіз. Енді осыны кәсіпке айналдыру. Қалай кәсіпке айналдырамыз? Осы көрсетіп қызметімізді оферге жазамыз да, осы қызметім арқылы, осы алған білімім арқылы сізге осындай пайда келтіре аламын, болмаса мынандай проблеманы шешіп беремін деп офер жазасыз, болды. Алтыншысы, бойыңыздағы бар қабілетіңізге сүйенесіз. Кейбіреу айтады, мен өмір бойы мысалы құрылысшы болып істедім, бірақ мен жақсы компьютер жөндей аламын, болмаса мен жақсы шаш аламын, той ұйымдастыра аламын деген сияқты. Айтады, қабілетіңізге сүйенесіз. Болмаса жетінші, өзіңіз кейде біз өз басымызда қасиетті білмейміз, оның танысыңнан сұрайсыз. Мен осы кәсіппен айналысайын десем, қандай кәсіппен айналыссам болады? Біреу айтады, өй сен балаларды жақсы тіл табыса аласың, сен бір үйірме ашуың керек, балабақшасын ашуың керек. Болмаса сен айтады, тамақ жақсы пісіре аласың, сен бір кафе ашсаң қайтеді, сен шашты жақсы өрлейсің деген сияқты, әрлейсің деген сияқты, таныстарың саған жақсы білетін адамдар болады. Болмаса бір 10 кәсіпкер тауып алу керек. Ол сенің туысқаның болуы мүмкін, танысың, құдаларың, құдаңның құдасы, әкеңнің досы, балаңның досы деген сияқты. Соның қасына барып үйрену керек. Әдетте өте қарапайым.
бір қызмет көрсету түрлерін, есік қою, сварка жасау, мысалы бір кафел қою деген сияқты бір 3 күн 5 күн ішінде үйреніп алуға болады. Үйреніп алғаннан кейін не істейміз? Офер жазып клиент әкелеміз де кәсіп бастаймыз да. Келесі 9-шы түрі, онда болмаса бір хит заттар. Үнемі жаңа заттар шығып жатады. Жаңа затқа нарыққа шыққан кезде оған 2, 3, 4, 5 тіпті 10 бағасын қосып сатуға болады. Интернетке кіресіз айтасыз, хит товары десеңіз, мысалы ВК-ға кіріп, Фейсбукқа кіріп, Инстаграмға кіріп, OLX-қа кіріп, Google-ға кіріп хит зат десеңіз шығады. Сол жерден алып, соған офер жазып, оны сату. Болмаса 10-шысы OLX-ке кіресіз, қарапайым ғана өзіңізге ұнаған деген салалардың бір 10 жазып шығасыз. 10 қызмет түрі ма, өндіріс па, сауда ма, 10 шақтысын жазып шығасыз, соның ішінен таңдап аласыз. OLX Қазақстанның Алибабасы. 11-шісі. Егер де сіздердің бәрлеріңіз, бізде контактыларыңыз бар, біз бизнес бастаудың жақында біз вебинарлар болады, сол кезде біздің істеліп жатқан Қазақстанда, осығанға дейін біздің шәкірттеріміз істеп жатқан салалардың тізімін береміз. Нарықта бар, пайдаға әкеліп жатқан 400-дей сала бар, соның ішінен өзіңізге ұнағанын таңдап аласыз. Адам жасанды адам жасайды. 12-шісі, бізде эксперт топтар бар, сол арқылы біз жылдам табыс деген дропшиппинг компаниясын жасадық. Сол жерде 4 мыңға жуық товар бар, соның кез келгеніне офер жазасыз, 1 баға, 2 баға қосып сатасыз. Оның қалай жұмыс істеу керек екенін біз болашақта айтып береміз. Міне 12 тәсілі бар. Енді жаңағы басынан бастап айтып кетейін сізге. Бар бизнесін дамытасыз, болмаса интернет-маркетолог, болмаса сату бөлімі, одан болмаса бұрын қалған біліміңіз, одан болмаса осыған дейін тәжірибеңізге, тіпті тәжірибеңіз жоқ болса, қабілетіңіз жоқ болса, 10 танысың қолына ештеңке шықпайды десе, 10 кәсіпкерді барып үйренесің, одан ештеңке үйрене алмасаң, хит товар сатасың, хит товар сата алмасаң, нарықтағы бәленбай 1000 кәсіптің ішінен біреуін таңдап аласың. Одан болмаса бизнес бастау ұсынған 400 кәсіптің ішінен бір-екесін таңдап аласың. Ол болмаса эксперт топтар берген. Эксперт топ деген не? Жақсы өтеді деген товарларды әкеп 4000 товар дайындап қойған, соны сатасың. Осы 12 жолдың ешқайсы шықпаса, чмо деп өзіңе маңдайыңа жазып аласың. Человек мешающий обществу, қоғамға зиян адам екен деп. Әрине бұл қалжың үшін айтылып отыр. Осы 12 саланың ішінен біреуін таңдап аласыздар. Солай ғой да? Енді сіздерге бағана уәде берген бонус қосымша сіздерге материалдар берем. Осы презентацияның конспектісін PDF файлымен жіберем. Тағы да бір қарап шығасыз, және де сіздің бейіміңізді, бойыңызда қандай бейімшілік бар, соны анықтайтын ғылыми түрде бір тест жасап қойдық. Сол тест өткеннен кейін өзіңіз мен мына салаға бейімділігім бар екен деп өзіңізді анықтап аласыз да. Енді осы салалардың үздігін қалай таңдап алуға болады? Ол үшін әдейі чек-лист жасау керек, оны кестеден талдаңдан өткізу керек. Қазақ айтады, 7 рет өлшеп, 1 рет кестейді. Оны қайдан аласыз? Негізгі бизнес деген ұлы бәйге, сол бәйгеге шабатын тұлпардың таңдап алды. Мен осындай бәйгеге шабатын тұлпардың 6 сынын, 6 шартын дайындап қойдым. Біліктілік жаңа бірінші аяғын таңдадық. Енді сұранысын, ол бизнестен қанша пайда қалады, және оны қалай көлемін үлкейтіп масштабтауға болады, және оны қанша қаражатпен бастауға болады, қаражатсыз қалай бастауға болады, және қалай жылдан бастауға болады. Осы чек-листті мен келесі сабақта жіберем. Бүгін күндіз күні бойы ертең осымен айналсаңыз, ертең сізге келесі видео келеді, оны да міндетті түрде көріңіз. Осы салалардың ішінен сіз ертең видео арқылы үздігін таңдап алатын боласыз. Ертең кездескенше сау, сәлемет болыңыз.